шымкент ташкент тас жолында саунатын жамылған жүзікшілер үйе жұмыс істеген ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері жеңгетайлық фактісінің жолын кесті тәртіп сақшылары сауналардың бірінде 50 жастағы әйелді ұстады тінту кезінде одан ақша мен заттай айғақтар тәркіленді полиция бөліміне тоғыз жеңіл жүрісті қыз жеткізілді оның алтауы өзбекстан үшеуі қазақстан азаматтары аталған фактімен жүзекшелік және жеңгетайлықпен айналысу үшін притон ұйымдастыру немесе ұстау бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде барлық мән жай анықталуда